excited about the future opportunity to partner with the Astana Hub to help to really develop a vibrant ecosystem, startup ecosystem here. Американың бизнес қауымдастығы үшін шалғай орналасқан нарықтардың бірі. Сондықтан бұл тұрғыдан осы компаниялардың келіп Қазақстанға келіп өз мүдделерін білдіріп отырғандарды үлкен бір жағынан жетістік, бір жағынан болашаққа ұмтылған біздің жоспарларымыздың да ел ішінде ғана қабылданып қоймай, бүкіл инвестор қауымдастығы тарапынан да үлкен мүдделікпен қарастырылып отырған жоспарлар.